суға батып кеткен баланың денесі 5 күннен бері табылмай жатыр. Неге деген сауал туындайды. Мамандар бірнеше себебін айтты. Бірінші, Есілдің ағысы қатты. Екіншіден, бұйылғы тасқын кезінде өзенге жан жақтан лай су аққан. Салдарынан бірнеше метрге сүңгіген құтқарушылар судың астынаны көре алар емес. Есіл өзені тұнбай тұр. Біздің сүңгуір қызметкерлер, жедел құтқару жасағының қызметкерлері суға түскен уақытта көру ара қашықтығы өте төмен болып тұр. Осы алайда осы соған қарамастан барлық адамдар жұмылдырылып, өрт сөндіру және құтқару жұмыстарының қызмет жұмыстарының барлық адамдары да жағажайларда мониторинг жасап жұмыстар жүргізілуде. Су айдындарында да осы суға түсіп біздің сүңгуірлер іздестіру жұмыстарын әлі де тоқтатқан жоқ. Жауапты іске төтенше жағдайлар департаментінің 52 қызметкері, 5 техника мен 2 ұшқышы ұшатын аппарат тартылған. Заманауи құрылғының көмегімен төтенше өктер адам бара алмайтын аймақтарды көре алады. Бірақ әзірге нәтиже жоқ. Міне, қайғылы оқиға дәл осы жерде орын алды. 10 жасар бала достарымен ойнап жүріп, суға батып кетті. Мұндай сәтте ойыннан от шығады деген сөз еріксіз еске түседі. Ұсынылған ақпарға сүйенсек, марқұм бала екі құрдасы және інісімен Есілге барған. Ағысы қатты өзенде балалар тақтайға арқан байлап, бір-бірін итермелеп ойнаған. Осы сәтте омар тұрған тақтайдағы арқан шешіліп кетіпті. Айта кету керек, облыста суға түсу маусымы басталғалы 3 жеткіншек суға батып кеткен. Нұрасыл Ержанұлы, Александр Энзин, МТРК.